Отан отбасынан басталады. Осындай айдармен Сарағаш ауданында жас отбасылар арасында спорттық сайыс өтті. Оған ауданның әр аймағынан 7 жанұя қатысты. Жеңімпаздар алғыс хаттармен марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Сайыста Көктерек, Капланбек, Тегшил, Жартөбе, Әлімтау, Жібек жолы ауылдық округтері мен Сарағаш қаласынан келген отбасылар бақ сынасты. Сайыс салауатты өмір салтын қалыптастыру, неке мен отбасы құндылықтарын сақтау мақсатында өтті. Жалпы бұл шараны өткізудегі мақсатымыз жас отбасыларды белсенділігін арттыру жалпы қоғамда. Сонымен қатар мынау отбасының құндылығын насихаттау осы отбасылардың арасында. Жалпы достық қарым-қатынасын нығайту жастар жылын насихаттау болып табылады. Шарт бойынша қатысушылар өздерін таныстыру, кім жылдам және допты кедергілерге тигізбей жүргізу арқылы өз қабілеттерін көрсетті. Тартысқа толы сайыста Сарағаш қаласынан келген Бүркітбаевтар отбасы жүзден жүйрік деп танылды. Жетемісті ойлағанда да келдік. Басқа да бізбен сайысқан қатысушыларда да тоже оңай болған жоқ. Бізге де оңай болған жоқ. Бірінші орын алу деген тоже оңай емес. Главное, қалай біздің қатысушыларға тоже рахмет. Соншама бізге не болет етті барлығы. Жеңімпаз жанұяларға тоңазытқыш, қысқа толқынды пеш, басқа да тұрмыстық заттар мен алғыс хаттар табысталды. Сарағаш ауданынан Дидар Өмірзақова, Перизат Ортай, Гүлмаржан Молдадош, жаңалықтар.